өзін ер адам ретінде таныстырып, зейнеткерлерді алдап кеткен алаяқ ұсталды. Бұл туралы қалалық полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Полицияның жедел іздестіру шаралары нәтижесінде бірнеше рет алаяқтық жасаған үшін Нұр-Сұлтан қаласының 30 жастағы тұрғыны ұсталды. Ол бірнеше рет алаяқтық жасаған. Әйел ер адам болып танысып, тұрғындардан хабарласу үшін телефондарын сұраған. Кейін оқиға орнынан ізін суытып отырған. Күдіктінің сыртқы келбеті ер адамға ұқсас болған. Сондықтан ол жоспарын сәтті түрде жүзеге асырып келген. Ал ұрланған ұялы телефондарды арзан бағаға кездейсоқ адамдарға сатып келген делінген хабарламада. Сөйтіп 25 шілде күні күдікті сауда үйінің жанында егде жастағы әйел адамға келіп, шұғыл қоңырау шалу үшін телефон сұраған. Телефон қолына тиген соң байланыс құралын алып белгісіз бағытқа бой тасалаған. Зейнеткер ұрлықтан келген шығымды 30 000 теңге деп бағалап отыр. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.